Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 12-ші дәрісіміздің тақырыбы мектеп информатикасының базалық курсын оқыту әдістемесі деп аталады. Дәрісте біз келесі негізгі сұрақтарға тоқталып өтеміз. Ол информатиканың базалық курсының құрылымы мен мазмұны, ал екінші сұрақта мектеп информатикасының базалық курсының мазмұны, яғни 5-ші сыныптан бастап 9-ші сыныпқа дейін әр сыныпқа жеке-жеке тоқталып өтеміз. Жалпы біз алдында бастауыштағы информатиканы оқыту әдістемесімен танысқан болатынбыз. Енді базалық курсқа тоқталамыз. Базистік оқу жоспарына сәйкес информатикаға бөлінген сағат санының қысқарғанына байланысты білімге қойылатын талаптар да қайта қаралып нақтыланды. Стандарт құрылымы талапқа сай төмендегідей бөлімдерден тұрады. Ол бірінші қолдану аймағы, нормативті сілтемелер, анықтамалар мен қысқартылған сөздер, жалпы ережелер, информатика пәнінің жалпы сипаттамасы, оқу бағытының түрлері мен мазмұны, информатикадан оқу жүктемесінің көлемі, информатикадан білім берудің базалық мазмұны және оқушылардың дайындық деңгейіне қойылатын талаптар, оқу үрдісін ұйымдастыру мен оны жүзеге асыру шартына қойылатын талаптар. Қазіргі жалпы білім беретін мектептерде информатика курсын үздіксіз оқытудың төмендегідей құрылымы ұсынылады. Ол пропедевтикалық, бастауыш, базалық, негізгі және бағдарлы кезеңдер. Осы үш құрылымға біз жеке-жеке тоқталып өтеміз. Бірақ бұл ұсынысты барлық мектептер толық меңгермейді. Мектептің ерекшелігіне байланысты біреулері толық, ал біреулері толық емес. Информатика курсы бойынша мектепте білімнің негізгі өзегі ол информатиканың базалық курсы болып табылады. Өйткені информатика бойынша білім беру стандартының жобасына сәйкес базалық курс оқушының информатика бойынша дайындығын міндетті жалпы білімдік минимумы болып табылады. Мектепте информатика пәнін негізін іске асыратын информатиканың базалық курсы себебі информатикадан білім беру жобасының стандарты бойынша базалық курс оқушылардың дайындықтарының міндетті жалпы білімдік минимумын қамтамасыз етеді. Бұйрығы бойынша 545 жылғы 12-ші қосымшаға сәйкес мынадай бөлімдерді қамтиды. 4 бөлім: компьютерлік жүйелер, ақпараттық процестер, компьютерлік ойлау, денсаулық және қауіпсіздік. Компьютерлік жүйелер бөлімі келесі бөлімшелерден тұрады. Компьютердің құрылғылары, программалық қамтамасыз ету және компьютерлік желілер. Ақпараттық процестер бөлімі келесі бөлімдерден тұрады. Ақпаратты ұсыну және өлшеу, ақпараттық нысандарды құру және түрлендіру. Ал компьютерлік ойлау бөлімі келесі бөлімшелерден тұрады. Ол модельдеу, алгоритмдер, программалау. Денсаулық және қауіпсіздік бөлімі ол негізі келесі бөлімшеден тұрады. Эргономика, ақпараттық және онлайн қауіпсіздік. Енді әр класқа жеке-жеке тоқталып өтетін болсақ, 5-ші сыныпқа арналған оқу пәнінің базалық мазмұны ол кіріспе, компьютерлік және қауіпсіздік, қауіпсіздік техникасының ережелері, жұмыс орнын ұйымдастыру. 2-ші интернеттегі қауіпсіздік. 3-ші ақпарат және оны өңдеу. 4-ші алгоритмдер, өздеріңіз көріп отырсыздар тақырыпшаларын. 6-ші жобаны әзірлеу. Бұл жерде Logo, Scratch, бағдарламалы программалы орталар қолданылады. 6-ші сынып үшін базалық мазмұнына тоқталатын болсақ, компьютерлік жүйелер мен желілер, 2-ші мәтіндік құжаттар сілтемелер, мәтіндік ақпаратты ұсыну, компьютерлік графика, бұл жерде векторлық бейнелерді құру, растрлық векторлық бейнелерді салыстыру, компьютерлік ойындарды әзірлеу, компьютерлік ойындарды құру. 7-ші сыныпқа арналған оқу пәнінің базалық мазмұны төмендегі бөлімдерді қамтиды. Ақпаратты өлшеу және компьютер жадысы, жүйелер және қауіпсіздік, тапсырмаларды электрондық кестелердің көмегімен шешу
шешімді программалау, яғни C++, Python, Lazarus тілдерінің бірінде меңгереді. Келесі нысандар мен оқиғаларды модельдеу, яғни бұл жерде үлшемді нысандар, 3D редакторлар, редакторлар кірістірілетін нысандар, нысандардың үлшемді модельдері, оқиғалардың үлшемді модельдері қарастырылады. 8 сыныпқа арналған оқу пәнінің базалық мазмұнына тоқталатын болсақ, бұл жерде компьютер мен жүйелердің техникалық сипаттамалары, денсаулық және қауіпсіздік, ақпаратты электрондық кестелерде өңдеу, программалау жасаудың кіріктірілген орталары, программа құрудың кіріктірілген ортасында тапсырмаларды шешу, яғни қолданбалы есептерді шешу әдістері, оны модельдеу тәсілдерін меңгереді. 9 сыныпқа арналған оқу пәнінің базалық мазмұнына тоқталатын болсақ, ол ақпаратпен жұмыс, эргономика, ақпараттың қасиеттері, бұлттық есептеулерді қолдана отырып құжаттарды құру, өзгерту және қарастырудан бірлесе жұмыс істеу, компьютердің конфигурациясы, компьютердің міндеттеріне қалай конфигурациясын таңдау, мәліметтер қоры, мәліметтерді қоры жазба, өріс, деректер ауқымы, процестерді электрондық кестелерде модельде осындай негізгі тақырыптарды қамтиды. Сонымен қатар, осы аптада сіздер сыр ыспаны толығымен тапсырып аяқтайсыздар, және дәріске сәйкес бекіту сұрақтары беріле отыр, осы бекіту сұрақтарына жауап бересіздер. Назарларыңызға, тыңдағандарыңызға рахмет.